Бүгін қош келдіңдер. Мынау менің қолымдағы бұл не екен? Су. Дұрыс айтасыңдар, су. Бұл су бізге ауадай қажет, иә? Суды біз не істейміз? Ішеміз, иә? Сосын қайда қолданамыз? Тамаққа қолданамыз, иә? Жарайсыңдар. Үй жинаған кезде қолданамыз. Бұның түсі қандай? Мөлдір, иә? Бұның иісі жоқ, иісіз, иә? Дәмсіз, дәмі жоқ. Бұл ағады көлдерде, бұлақта, және мынау бізде бос ыдыс. Осыған былай құю арқылы әр ыдыстың өзінің пішінін құрайды, өзінің пішінін береді. Мына қолымдағы стаканда өзінің пішінін берді, ал мына стаканда өзінің пішінін берді. Бұл суда заттар ериді. Бұлай болса, біз зерттеп көрейік. Ал Дана, сенің алдыңдағы қандай зат? Қарашы, тарелкаңдегі қандай зат? Дұрыс. Сенде? Шекер. Енді сол ыдыстағыларыңды алдарыңдағы стакан суға салып көрейік. Сала қойыңдар. Жоқ, мына несімен, тарелкасымен сала қой. Мынаны қолыңды стаканға сала қой. Жоқ, сен тұра. Жоқ, Дана. Мынаны саламыз. Қолдан суға саламыз. Сала қой. Сал. Енді қасықпен, қолдарында қасықпен араластыра қой. Араластыр. Суда не істейді екен бала? Ери ма? Шекерлерің еріп жатыр ма? Қатты араластырды. Жарайсыңдар. Енді дәмін көрейікші қасықпен. Дәмін көрейік. Күттай ғана көр. Күттай дәмін күттай ғана. Іш көр. Қандай дәмі? Дұрыс аш екен, иә? Сенікі қандай? Шекерді. Қандай? Тәтті, дұрыс айтасыңдар. Енді біздің тағы да мына суымыз мөлдір, иә? Суымыз мөлдір. Осы суымызға алдарындағы бояу беріліп тұр. Біз бұл бояуларды қандай түс екенін білу үшін алдымыздағы суға салып көрейік. Қане? Дана, алдыңдағы неге? Мына бояуды ала қой. Саламыз. Айнан көрсеңіз саламыз. Енді қаспен болғанда. Төртеуімізде қандай? Төрт түрлі шықты, иә? Әміре қандай түс шықты сенде? Сары. Дұрыс па балалар? Ал Мақсатта қандай түс шықты? Қызыл. Дұрыс, Мақсат өзі айтсын, иә? Қызыл, дұрыс. Дана, сенде қандай түс шықты? Жасыл. Өзіңде қара, стаканында су қандай? Жасыл, дұрыс айтасың. Ал Айнагүл, сенде қандай шықты? Көк. Дұрыс, көк екен. Жарайсыңдар. Балалар, біздер түстерді ажырата аламыз, иә? Суымыз әуелде қандай болды? Мөлдір болды. Және сендер бояу қосқан кезде түстерін өзгертті, иә? Өзгертті. Ал енді біз суымыз не істейді екен? Су өзгереді екен. Түсінде өзгерте алады екен. Дәмін береді. Балалар, біз суды қатырада алады екенбіз. Баклажкаға су құйып қайда қоямыз? Тоңазытқышқа қойған кезде су не істейді екен? Қатады. Суды сендер балалар қайдан көре аласыңдар? Қайдан? Не бар мына ішінде? Не бар? Су бар. Ол суды құйғанда не болып тұр ішінде? Мұз болып қатады алады екен, иә? Холодильникте болады екен, мұз болады екен, иә? Құйып шайнекке. Газге отқа қойсақ не істейді ол? Қайнай ма? Қайнайды, сосын не шығады? Не шығады? Бу шығады, иә? Судан бу да шығады. Суды қатырата аламыз.
Бүйтіп қолымызды жуа аламыз ба? Жуын аламыз ба? Дұрыс айтасың. Жуын алады дейміз. Бүйтіп қолымызды жуа аламыз дейміз. Суға түсе аламыз ба? Иә. Ал табиғатымызда не істейді? Су бар ма табиғатымызда? Жаңбыр жауған кезде су тамшылайды, иә? Жарайсың. Суды түсіндік пе, балалар? Суды түсіндік. Бізге су қажет пе екен? Су қажет екен. Бізге су ауадай қажет екен. Түсіндік пе, балалар? Жарайсыңдар. Болады, түссіз болады, иіссіз болады, мөлдір болады екен, иә? Қастарына бүйтіп көрсеңдер де, ол не болады? Түсі өзгерді. Ал менде қандай түсі? Ақ, дұрыс айтасыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Біз бүгін қандай немен таныстық? Нені зерттедік? Алдымыздағы не мынау, балалар? Не мынау? Мынау не? Дұрыс, әмір, су. Біз суды іше алады екенбіз, іше аламыз ба? Дұрыс айтасыңдар. Жарайсыңдар.